Президент сын семсерін сермеп алған соң үкімет өздерін қамшылай жөнелді. Индустрияландырудың екінші 5 жылдығына арналған бағдарламаны әзірлеуге кірісіп кетті. Серпінді жобалар жоспары бұдан былай мұнай-газ, тау-кен, металлургия, агроөнеркәсіптік кешенін дамытуға бағытталмақ. Осы аптада атқарушы билік пен ұлттық компаниялардың басшыларымен өткен кеңесте Серік Ахметов әріптестерінің алдына осындай міндет жүктеді. Елбасы пәрмен беріп, индустриалды инновациялық бағдарламаны баянды жүзеге асыруды тапсырған. Осыған орай үкімет елдегі өнеркәсіпті өркендетумен айналды. Сатын арнайы комиссия құруға кірісті. Әрі үкімет шағын және орта бизнестің өрісін кеңейту үшін бірқатар заңнамалық құжаттарды қайта қарап жетілдіреді. Президент кәсіпкерліктің көкжиегін кеңейтуге кері әсер ететін заңдарды өзгерту керектігін айтқан. Осыдан кейін үкімет бизнес нысандарын негізсіз және жоспардан тыс тексеруге тыйым салу тетіктерін де қарастырып отыр. Бүгін біз елбасы тапсырмаларын мерзімінде әрі сапалы орындауды қамтамасыз ету үшін тиісті шешімдерді қабылдауымыз қажет. Атап айтқанда, президент келесі жылдың ортасына дейін индустрияландырудың екінші 5 жылдық бағдарламасын дайындауды тапсырды. Сонымен қатар, елбасы шағын және орта бизнесті дамытуға байланысты бірқатар маңызды тапсырмалар берді.